құрметті көрермен, бізге телефон арқылы байланысқа шығуға болатын тағы бір рет естеріңізге сала кетейін. Дәл қазір тікелей эфирге түскен көрерменіміз бар екен. Сәлеметсіз бе? Қай жақтан хабарласып тұрсыз? Мәселеңіз қандай? Сәлеметсіз бе? Мен Қарағанды облысы Шахтинск қаласынан Жексенбекова Аман Батырханынамын. Менің айтайын деген жағдайым, менің балам денсаулығына байланысты 2014 жылы мүгедектікке шығып, бірінші топтағы мүгедектікке шықты. Оған дейін ол бюджетті сферада жұмыс істегендіктен 2007 жылдан бастап үйдің кезегінде тұрған. Енді биыл 20 майда бізге акиматтан қатынас қағазы келді. Кезектен шығарылды деген. Енді менің қояйын дегенім сұрағым, мінекей балам инвалидіңізға, яғни мүгедек бірінші топқа шыққанда енді үкіметке керек емес болып қалды ма, сол жағында көмектессеңіздер екен. Түсінікті. Бұл мәселеге қатысты жауапты органдарға хабарласып, жаңалықтың соңына дейін бір жауабын беруге тырысамыз. Ұлттық арнадан ауыспаңыз. Хабарласқаныңызға рахмет. Жаңалықтардың басында Қарағанды облысы Шахтинск қаласы тұрғыны хабарласып, мүгедек баласын үй кезегінен алып тастағанын айтқан болатын. Жексенбекова Аман есімді көрерменіміздің өтініші бойынша біз тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөліміне хабарластық. Қазір бөлімнің бас маманы бізбен тікелей байланыста. Саламатсыз ба, ханым Гүл Жанайдарқызы? Саламатсыз ба. Мәселеге қанықсыз ғой, мүгедек кісіні тұрғын үй кезегінен шығарып тастауға бола ма? Иә, болады. Мінекей, азамат Асқар Нұрқашұлы әскери қызметкер ретінде кезекте тұрған. Бүгінгі күні жұмыстан шығу салдарынан ол есептен шығарылды. Түгендеу кезінде Асқар Нұрқашұлының жұбайына есептен шығару жөнінде бірнеше ескертулер жасалып, басқа санатқа ауысуға ұсыныстар жасалған. Бірақ мұндай шешімді қаламағандықтан түрген мұқтаж азаматтар есебінен шығарылып отыр. Қазіргі таңда азамат бірінші топтағы мүгедек болу себебінен бірінші және екінші топтағы мүгедек санаты бойынша есепке тұруды ғана ұсына аламыз. Жауабыңыз өте түсінікті. Бізге көрермен сауалы бойынша жауап берген Шахтинск қаласы тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінің маманы болатын.